Солтүстік Корея ұзақ қашықтыққа ұшырылатын зымыранды іске қосты. Бұл туралы Жапония премьер-министрі Синдзо Абэнің кеңсесі хабарлайды. Зымыран жергілікті уақыт бойынша таңғы сағат 9:30 кезінде іске қосылған. Алдын ала мәліметтер бойынша ол оңтүстікке қарай бағыт алған. Өз кезегінде Синдзо Абэ Солтүстік Кореяның бұл әрекеті Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі резолюцияға қарсы екенін мәлімдеп, егер зымыран Жапонияға қандай да бір қауіп төндірсе, жойып жіберуге әзір екенін ескертті. Ал Пентагондағылар зымыранды америкалық әскерилер бақылауда ұстап отырған. Әзірге ол ақшқа да, оның одақтастарына да ешқандай қауіп төндірмегенін мәлімдеді.